Қазақстан әлемге өз күшімен асқақ мақсатты бағындыра білетінін дәлелдеді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жолдауымен танысқан Еуропарламент депутаты Альфред Рубикс осындай пікір білдірді. Депутаттың айтуынша, жолдауда халықтың әлеуметтік ахуалын жақсартудан бастап, отандық өнімді қолдау, оны экспортқа шығару, көлік дәлізін дамыту, экономикалық өсім сынды ел игілігіне қажетті құндылықтардың барлығы бар. Депутат әсіресе ауыл шаруашылығы саласында Қазақстанмен әріптестікті нығайтуға өз елі Латвия ғана емес, бүкіл Еуропа мемлекеттері қызығушылық танытып отырғанын жеткізді. Негізгі мамандығы инженер-механик Альфред Рубикс нанотехнология, энергетика салаларын дамытуға бағытталған нақты жоспарға тәнті. Әлемде уран өндірісі бойынша жетекші орынды иемденетін Қазақстанның ядролық энергияны дамытуға көңіл бөлгені құптарлық. Рас, Жапониядағы оқиғадан кейін көпшілік атом станциясын салуды аса қолдай бермейді. Қауіпті деп. Бірақ қазір ғылым дамып келе жатыр. Оның үстіне бір атом станциясын салу арқылы электр энергиясына деген тәуелділіктен құтылып, оны үнемдеуге мүмкіндік туады. Бір сөзбен айтқанда, жолдауда Қазақстанның дамыған 30 елдің қатарына қосылғысы келетіні құр жазылып қоймай, оған қол жеткізудің тетіктері нақты белгіленген.